Зиренді ауданында жұмыссыздық мәселесі шешіліп келеді. Былтыр жұмыспен қамту орталығына 500-ден астам адам жүгінген, олардың қатарында 35 тұрғын қысқа мерзімдегі оқуды тәмамдап жұмысқа орналасты. Ал кейбірінің бизнес жоспарлары мақұлданып, мемлекет тарапынан қаржыландырылған. Кәсіпкерлердің дені аспаздар екенін атап өткен жөн. Мен алдымен жұмыспен қамту орталығына жүгіндім. Олар мені атамекен кәсіпкерлер палатасына жіберді. Мен сол жерде онлайн оқудан өтіп, қолыма сертификат алдым. Содан соң комиссиядан өтіп, өзімнің есеп шотымды аштым. Маған 200 айлық есептік көлемінде мемлекеттен қаржы бөлінді. Мен соған қажетті қондырғылар алдым. Мен әрдайым өз кәсібімді ашқым келетін, содан болар өзімнің бизнес жоспарымды жасадым. Сол жоспарды кәсіпкерлер палатасына ұсынып, грант ұтып алдым. Жұмысқа қажетті жабдықтардың барлығын сатып алдым. Сонымен қатар жастарды жұмысқа орналастыруда басты назарда. Өткен жылы 18 жас маман жастар практикасына жіберілген. Оған қазынадан 6 миллион теңге бөлінді. Биылда ауданда осы бағыттағы жұмыстар легі жалғаса бермек. Абзал Азаматұлы, Берік Манап, Көкше ақпарат.